Дежен, бірінші қалай, супернова кремін қолданам тілім астына салам, бір жарма ет ай болды. Саумалды күнде екі рет ішем, спрейді күнде үш рет қолданам тілдің астына, үш реттен шашып. Мен бұл компанияға келген себебім, көздің көру қабілетінің жақсарған видеороликтерді көп көрдім. Именно көзге байланысты барды, қалай келеді сообщение, соларды жинап жинап көріп жүрдім. Содан кейін барып өзімде көрейін деп, бірінші кремді алып қолдандым. Бір жарым айдың ішінде мен бір көзім -9, бір көзім -23. Бір айдың ішінде 10%-ға көзімнің дұрыс көру қабілетінің артқанын көрдім. Әдейі барып, фармацевтика клиникасына барып, бір до түсірген бірге қарасым бар, осымен сіздермен салыстырып, сол жерде врачтар да таң қалды, не істедіңіз деп. Көзінің көру қабілеті жоғарылады. Ең бірінші осы, екінші варикоздан, ондай қатты варикозым жоқ, негізі емделіп кетіп тастаған едім. Кішкене көрдім, түйін бар екен ішінде, қатты тіземнің артында. Үшінші күні кетіп қалды, үш ақ күні жатқан. Варикозым. Одан кейін немерем келді Тараздан, кешке ұйықтайтын кезде температурасы 38-ден асып кетті. Енді мына кремді естіп жүрмін, қалай жағы бір. Түгел сылап, бастан аяқ, түгел сылап, жылы киіндіріп ұйықтаттым, түнімен ұйықтамадым, үш рет киімін сылып тұрып, кәдімгі суын шығарып, ертесінде дәрі еш нәрсе ішпедік, сол күйінде жатып кетті.